Ассалаумағалейкум қазақ елі, ұстаған оразаларыңыз қабыл болсын. Бүгін мен өзімнің қорамдағы жаңалықтарыммен бөліспекшімін. Осы жерде тұрған дәу биені менің подписчиктерім, тұрақты көрермендерім біледі. Ол биені базарға апарып 750 мың теңгеге сатып келген болатынбыз. Алдыңғы базар сүті жақсы шығып тұрған етін, бірақтан белгілі себептерге байланысты ақша керек болып, ол биені саттық. Солып тұрған өте жуас бие етін сөйтіп, мынау биені 550 мың теңгеге сатып алдық. Міне осы биенің құлыны қазір жаңадан сатып әкелген еркек құлын сауғанға деп әкелдік. Еті төмен. Біз әрқашан сауға бие алған кезде осындай арық биелерді алып, соны семіртіп, әрі байлап отырамыз, әрі сауып отырамыз. Сөйтіп, кейін су алған кезде біз ұстамаймыз биені, туғанын күтпейміз. Сатып жібереміз. Сол кезде бірден сатуға дайын болып, бордақы болып тұру үшін бірден бордақылап сауып отырамыз. Әрі еті жақсы болған сайын сүті де жақсы болар береді. Сол себептен біз бордақылаймыз. Бұлай көшеге шығарып айдап олай етпейміз, барлығын үйде ұстаймыз. Сонымен достар, алдыңғы базарда 750 мың теңгеге дәу биені саттық құлынымен. Ол биені сатқан соң, мына биені 550 мың теңгеге алдық. 200 мың теңге қалды. Керек жараққа ақша керек болды. Шөп алдық, басқа алдық. Соған керек болды. Осы базар енді осы биені сатамыз. Ұрғашы құлынымен. Сүті жақсы шығып тұр, бірақтан үйдегілер сауғанда емшегінің тесігі тар, қол талып кетеді дейді. Бір айтса жақсы сүт беріп тұр. Сондықтан осы биені апарып, осы базар сатамыз. Қаншаға сатқанымызды, қаншаға бие алдық, соның барлығын осы каналда бөлісіп айтатын болам. Және де достар, мынау менің алдыңғы бордақылап атқан бием. Уже еті жақсы болып қалды, бірақ союға әлі жарамайды. Бірақ алдыңғыға қарағанда әжептәуір өзгерді. Қазір бұрынғы суретін осы жерге көрсетемін. Және де осы 2-3 күн алдын бізде бордақыға беретін шөп таусылған еді. Таусылған жоқ, осы аз қалды. Сол себептен жоңғыршқаны сатып алдық. Сәл қарайған, бірақ жақсы, таптаза жоңғыршқа, дәу пресс. Қазір барлық жақта шөп қымбат болып жатыр. Бізде Тараз қаласында бір пресс, жоңғыршқа пресстер 1800-ден болып жатыр. Біз бұл прессті бір таныс адамнан 1500 теңгеден алдық, 23 пресс. Бізде баға 1800-ден болып жатыр бір пресс. Сіздер жақта пресстің бағасы қаншадан, соны комментарийға жазып кетіңіздер. Олай болса достар, менің видеом өз соңына келіп жетті. Егер де видео ұнаған болса, лайк басып, арнаға жазылып, арнамды қолдай отырыңыздар. Осы апта осы биені апарып сатамын. Сол кезде қаншаға саттық, қанша пайда түсті, және қандай бие алдық, соның барлығын осы арнада түсіріп көрсететін боламын. Сол видеоны жіберіп алмас үшін арнаға жазылып қойыңыздар. Олай болса достар, келесі видеода кездескенше аман сау болыңыздар.